Su tasқыны кезеңінде аймақ тұрғындарына көмек қолын созып, мейлінше қолдау көрсетіп отырған тағы бір мекеме бар. Ол облыстағы ахуалды орталық мамандары. Мұндағы диспетчерлердің көмегімен су басқан аумақтарға 100-ден астам ассенизатор жіберілген. Орталықтың өзге де қызмет барысын әріптесім Нұрболат Қуантайұлы көріп келді. Көріп тұрғандарыңызды қазір мұнда жұмыс қызу, диспетчерлер 24-7 тартыммен жұмыс істеп жатыр. Мамандардың айтуынша су тасқыны басталғалы 9000-нан астам қоңырау келіп түскен. Қазіргі уақытта қоңыраулардың басым бөлігі қаладағы тұрғын алаптың тұрғындарынан келіп түсіп жатыр. Олар көшесіне немесе ауласына су кірген қысылтаяң шақта көмек қолын созуды сұрап әлек. Қоңыраулар көп болса, бауақша кооперативтерінен және Алматы ауданына қатысты қарғалы, елек және жемешке Пищанқысында өзендердің жағалауында тұрған тұрғындар олар қолдан бөгет жасау туралы өтініштерін айтып отқан. Бір таңғаларлығы тәулік ішінде су тасқынының өршуіне байланысты жапа шеккендердің мекен жайын сұрап, суда қалған азаматтарға қолдау көрсетуге дайын екенін айтып, телефон шалатындар саны да артқан. Көбісі өздері көмек сұрап хабарласады негізінен, бірақ дегенмен де Ақтөбе жұртының ішінде белсенділер де бар екені анықталды. Тұрғындардың ішінен бірен-саран хабарласып, техникалық жағынан көмек көрсетуге және сонымен қатар қайықпен болсын, эвакуация кезінде бізден қайық бөлейік, техника бөлейік, арнайы жүк көліктерін бөлейік газерсінде сондай көмек бере аламыз деп өздерінің өтініштерін айтып жатыр. Және сонымен қатар бір топ ер азаматтар жағы бөгет салуға, яғни осылай көтеріп отыр, өздерінің ұсыныстарын айтып. Алло, саламатсыз, 3-ші оператор, қандай көмек көрсете аламын сізге? Тыңдап тұрмын. Набережная көшесіне су кетіп жатыр ма? Қандай көмек керек сізге? Су сорғылау немесе құм керек па? Жақсы қабылданып, штабқа жеткізіледі ақпарат. Мұндағы әрбір оператор күніне кемі 300-ден астам қоңырау қабылдайды. Бұдан бөлек түрлі әлеуметтік желі арқылы жолданған хаттарға да мұқият жауап береді. Өз ісіне оқыпты, тиянақты қарайтын сондай қызметкердің бірі Әсел Құрманова. 2 жылдан асты ашылғаннан бері қоңырауды қабылдап алып, тиісті ұйымға жібереміз атқаруға. Байланыста ұстап, осы шағымдаушымен байланыста боламыз. WhatsApp нөмірлер, Telegram, Instagram желілерінен алып тіркейміз. Жұмыс барысы жоқ емес. Ұнайды бәрімізге. Жалпы ахуалды орталық мамандары тіркеген өтініштер негізінде тұрғындардан сұраныс түскен аумақтарға 200-ден астам арнайы техника жіберген. Оның ішінде экскаватор, жер қазатын трактор және арнайы ауыр техникалар жұмылдырылған. Қоңыраулардың көп түсуіне байланысты 109 қызметінің мамандары барынша сабырлық танытуда. Жолдаған өтініштердің жауабын күтуді сұрайды. Нұрболат Қуантайұлы, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.